Сәлеметсіздер ме, құрметті студенттер? Бүгінгі тыңдайтын дәрістеріміздің тақырыбы вирустың типін анықтау үшін қолданылатын гемагглютинациялық тежеуші реакция. Реакцияның мақсаты – зерттелетін материалдағы вирустың типін анықтау. Реакцияны полистиролды планшетте жүргізуге болады, немесе пробиркаларда да жүргізуге болады. Ол үшін полистиролды планшеттің 5 ұяшығына немесе 5 пробирка алып реакцияны жасаймыз. Егер де мысалы біз тұмау вирусының типін анықтайтын болсақ, тұмау вирусының сіздерге белгілі 3 типі бар. А, Б, С типтері. Яғни А типінің өзі А0, А1, А2 және Б, С типтеріне бөлінеді. Яғни біз осы типтерді анықтау үшін құрамында вирусы бар материалды алдын ала тауық эмбрионына жұқтырып, алантойс сұйықтығына, алантойс қабығына жұқтырып, алантойс сұйықтығын бөліп алған болатынбыз. Сол алантойс сұйықтығында вирустың типін анықтаймыз. Қолданылатын компоненттерге құрамында вирусы бар материал, одан кейін келесі вирусқа қарсы типтік сарысулар, яғни А0 типіне сәйкес типтік сарысу, А1, А2, Б, С типтеріне сәйкес вирусқа қарсы типтік сарысуларды қосамыз. Келесі, осы қосылған компоненттердің үстіне тауық эритроцитін қосамыз, яғни 1%-дық тауық эритроцитінің 1 мл-ін барлық ұяшықтарға тамызып шығамыз. Одан кейін 45-60 минут бөлме температурасында инкубация жасаймыз. Нәтижесін алып келіп қараймыз. Нәтижесін оқымас бұрын ең бірінші механизміне тоқталып кетейік. Яғни бұл реакцияда реакцияның оң нәтижесі А2 типтегі түйме тәрізді тұнба түзген пробирка болып табылады. Неге? Себебі вирус бағана қосылған компоненттерді естеріңізге түсіретін болсаңыздар, біз бұл ұяшыққа вирусқа қарсы типтік сарысуды қосқан болатынбыз. Содан кейін алантойс сұйықтығындағы өскен вирустық материалды қосқан болатынбыз. Және де тауық эритроцитін қосқанбыз. Яғни осы жердегі вирустың типі вирусқа қарсы типтік сарысуға сәйкес келген жағдайда вирус бейтарапталады. Типтік сарысумен нәтижесінде эритроциттер вируспен зақымданбай, түйме тәрізді тегіс тұнбаға түседі. Яғни оң нәтиже түйме тәрізді тұнба. Қалған ұяшықтарда сіздер көріп отырғандай зонтик тәрізді, яғни қолшатыр тәрізді тұнбаларды көріп тұрсыздар. Себебі бұл жерге бұл ұяшықтардағы типтік сарысуларға алантойс сұйықтығындағы вирус сәйкес келген жоқ. Нәтижесінде сәйкес келмеген типтік сарысу вирусты бейтараптамайды. Есесіне вирустар тірі қалады да, вирустар осы жай ұяшықтардағы эритроциттердің сыртқы қабықтарын зақымдап, оларды агглютинацияға ұшыратады. Нәтижесінде қолшатыр тәрізді тұнбаға түседі. Қорытынды, яғни вирустың типі А2, тұмаудың А2 типіне сәйкес келеді деп айтамыз. Назарларыңызға рахмет.